Аймақ жаңалықтары. Маңғыстауда арқаратқан браконьер полицейлер жұмыстан қуылды. Заңды белшесінен басқандардың жұмыстан шығарылғандығы туралы Маңғыстау облысының полиция департаментінің басшысы Жанарбек Бақтыбаев мәлімдеді. Арқаратқан полицейлер жайында Маңғыстаудағы меншікті тілшіміз Әсел Тұмашқызы тарқатады. Күні кеше әлеуметтік желіде желде ескен кадрлар көптің жағасын ұстатты. Сөйтсе арқаратқан браконьерлер полицейлер болып шықты. Қазір аңшылар ұсталған. Таспада қаскөйлер табиғат қорғаушыларын көре сала қаша жөнелгені көрінеді. Кейін анықталғандай бет жүзін бүркеген төрт браконьердің екеуі полиция қызметкері болып шықты. Шетпе ауылының төрт азаматы болған. Олардың әрқайсында бір мылтықтан болған. Бірақ енді соңғы машинаның қорабында Құрауында қанның іздері болған, және солардың бұрынғы жүріп өткен жолдарынан қарап жүріп, яғни бұлардың бір арқаратын атып алғандығын, және өлезенесін жол бойындағы сайдан тауып, осы нәрселердің барлығына хаттамалар толтырылып. Табиғат қорғаушыларының мәліметінше заңсыз аң аулауға шыққан тәртіп сақшылары инспекторларды сөзге тартып, жазадан құтылып кетуге әрекеттенген. Алайда табиғи парк өкілдері оған көнбепті. Қаскөйлер ерекше қорғалатын Қызылсай табиғи паркінің аумағында ақ көлікпен ойқастап жүрген. Бұл оқыдан кейін екі қызметкерде орыннан босатылды. Браконьерліктің бірде бір факт жазасыз қалмайды. Ал қылмыскер қарапайым адам немесе құқық қорғау органдарының қызметкері болуына қарамастан жазаланады. Табиғат қорғаушылары браконьерлерді 100 шақырым қуып жүріп, әрең дегенде ұстаған. Осы қаскөйлердің көлігінен 4 аңшы қаруы мен жабайы аңның терісі табылған. Қазіргі таңда қаскөйлерге қатысты тұстағысын атқаны үшін қылмыстық іс қозғалды. Әсел Тұмашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 арнасы, Маңғыстау облысынан.